Жалпы ергенің ят болды. Одан қайта бізге той жасап беріп жатыр. Әкем ғой деп, мен Мұхтар ағам әкеме берейін деп. Құдағи, сіздердегі бар система біздің үйде де. Үйде ақшаны жадыра құдағиларың ұстайды деп құдағиға берді. Құдағи көрсетіп қойыңыз. Ағайындар шабала құртты. Ойбай-ау, Талғатжан-ау, бәрі бір-біріне берді ғой. Мен енді кімге берем? Мына ортада шырылдап жүрген бейшара тамада бойдақ қой. Құдағи қинап қалтасына салыпты. Осымен ертегі бітіпті, ағайындар. Ой, Алла, ешкім аддуши шабала құрған жоқ. Ой, Алла. Жоқ, мына тамада албасы ақша құныққан екен деп ойламаңыздар. Жоқ, мен Мәкеңнің інісімін, мен Нұрлыбектің досымын, мен ақша құныққан жігіт емеспін. Құдай сақтасын, мен ақшада құнықпаймын да, Құдай сақтасын, қазақтың жігітімін. Просто ақша керек маған. Мен де Нұрлыбек жан, сен тойыңа бекерден бекер келгенім жоқ. Мен сен тойыңа аздай болса да тойын алып келдім, 2000 теңге. 1 октябрь мен тойым, 5000 теңге қылып әкеп келесің. Шабала құр қойыңыздар, ағайындар. Жоқ, тамада досым, сен мен тойым жақсы өткізіп жатсың деп қайтмаған берді. Әшін айтам. Менің тойым кеу жолдасқа жұғысты болсын деп қайт кеу жолдасқа берді. Кеу жолдас, үф құдая, 2000 теңге өзінде қалды ғой депті. Bir қарасам, Мұхтар ағамның тойы керемет өтіп жатыр екен. Bir қарасам, халық шабала құрып жатыр екен, ағайындар.